Ассалаумағалейкум. Жаңа жылға үлкен қадам басқанда кейде біз уақыт туралы ойланатынымыз бар. Біз жаңа жылға әдетте үлкен үмітпен барамыз. Ол үміт біздің 2020 жылымыз 2019 жылға қарағанда әлдеқайда табыстырақ, әлдеқайда жемістірек болу үшін біз бәлкі дұға тілейміз, кітап оқимыз, мақсат қоямыз. Әркім әртүрлі әрекеттерге барады. Себебі біз әлдеқайда жақсырақ өмір сүруге үміттіміз. Бұл жақсы нәрсе. Бірақ біз әрқайсымыз жеке тұлғамыз. Біреуіміздің мұрнымыз басқа, біздің көзіміз басқа, айтып жатып пальцтарымыз бөлек. Бәріміз біз бөлекпіз де, бірақ неге біз онда елдің бәріне арналған бірдей әрекет жасауымыз керек? Сондықтан да бұл бүгінгі видео сіздің жеке тұлғалық қасиеттеріңізді, жеке тұлғалық сіздің өзгешеліктеріңіз бен ерекшеліктеріңізді ескере отыра 2020 жылыңыз берекетті, қызықты, табысты, жеңісті, бақытты болу үшін қызмет жасауға арналған. Видеоның ішінде өте үлкен Гарвард университетінің зерттеулерімен бірге сізге дайын инструмент пен шаблондар беріледі. Бәлкі 15-20 минут уақытыңыз алады, бірақ 2020 жылы 365 күніңізді, 52 аптаңызды, 21900 сағатыңызды әлдеқайда қызығырақ етуге өте үлкен рөл ойнайды. Сондықтан да бізге бұл жаңа жылдық сыйлық деп қабылдаңыз. Бұл видеоға қош келдіңіз. Иншалла пайдалы болады деп үміттенемін. Енді біз уақытты өлшейік. Біз уақытты өлшегенде қалай өлшейміз? Әрине, біз календар аламыз. Қазір қарасаң, календар 1 қаңтар бұл бейсенбі сияқты. И осындайлар өте көп болатын сияқты көрінеді. Керемет. Сізді қайда менде екі рет жылда екі рет сезім болатын. Не үшін өмір сүріп жатырмын деген сияқты. Бұл бірінші уақыт мен туған күнім. Туған күн келген кезде мен бірді ойланам, не бітірдім бұл өмірді деп. Есімде 25 жасқа келген кезде мен Македонский 25 жасында қайтыс болған, әлем жарысын жаулап алған, мен не істеп жүрмін деп депрессияға түсіп кеткем. Екінші менде қиналатын уақытым, әрине ойланатын уақытым, жоспарлайтын уақытым, жаңа жыл. Енді қарайтын болсақ, біз жаңа туған күнді тілейтін керемет тілек бар. Бұл 100 жыл өмір сүр деген сияқты. Әдемі естіледі, бір ғасыр, бірақ санақ көрейік. Қазір календар алайық. Қазір бұл сәрсенбі. Бір айда, мысалы үшін, қаңтар айында 31 күн бар екен. Егер біз күндерді алып тастайтын болсақ, онда біз апталарды алып тастайтын болсақ, ай қалады, айды алып тастайтын болсақ, жыл қалады. Енді мен қазір қарап отырсақ, өмір сүретін уақытым қарасам, мен енді 33 жыл өмір сүрдім, жәннаттағы еркектердің орташа жасы 33 болады екен деп керемет айтасың, бірақ қазір квадратикпен қарайтын болсақ, менде бар болғаны 33 квадратик бар екен. Енді 100 жыл деп өмір сүр деп ұсынып жатырмыз, бірақ ащы шындық бар. Ол не? Ол статистика. Қанша жерден 100 жыл тілегеніміз бен, иншалла Алла тағала оны бізге нәсіп етсін, бірақ Қазақстанда адамның орташа өмір сүру уақыты 73 жыл екен. Бірақ әйелдер 77 жыл өмір сүреді, еріксіздер 69 жыл өмір сүреді. Енді мына квадратикті қараңыз. Қазақстандағы орташа еркекте осындай 69 ғана квадрат бар. Мен егер 33 жаста өмір сүрген болатын, қазір 33-те болатын болсам, мына квадраттың енді 69 квадратты 33-ін бөлетін болсақ, онда менде қанша қалды? Қорқынышты, онда менде тек қана 36 ғана квадрат бар. Бұл енді жүректі қатты ауыртады, содан кішкене оны енді көбейтейік, визуально көбейтейік. 36 жыл қалса, Құдай қайтадан қайталап, ұзақ өмір сүр берсін, бәрімізге өмір сүрсін, бірақ статистика осындай, статистикамен цифрамен өмір сүрген, цифрамен жұмыс істеген жақсы ғой негізі. 36 жыл қалса, оны мен айға бөлейін, көбейтейін. 432 ай бар екен. Тоже қарасаң қатты көп емес. Давайте мен аптаға көбейтіп көрейін. Тағы да 36, мен бір жылда 52 апта болатын болса, 52 көбейтейін, 1872 апта бар екен. 1872 аптаны енді бұл түсіну қиын, өйткені біздің миымыз өйтіп ойлағанға дайын емес. Біз былай алсақ болады, егер де осы 1872 аптаны, әр аптаны гауһар тастың, бриллианттың бір караты деп алатын болсақ, онда біздің өміріміз бар болғаны бір шай қасыққа ғана сиятын гауһар тастың, бриллианттың салмағымен бірдей. Ойлап көріңізші, қаншалықты аз екен. Енді біз бұл гауһар тастарды қалай қолданамыз? Вот мәселе осы жерде. Бізде қазір негізі үш вариант бар. Бірінші вариант ол гауһар тас, жаңағы апта сияқты, біз қаласақ та, қаламасақ та, қолдансақ та, қолданбасақ та, қадірін түсінсек те, түсінбесек те, тамсансақ та, тамсанбасақ та, қызықсақ та, қызықпасақ та кететін. Біз оған енді
қимастықпен қарасақ та кеткенін қабылдауымыз. Бұл гауһар тастарға байланысты біздің бірінші реакциямыз. Жасау мүмкін бірінші реакциямыз. Екінші біздің вариант ол не? Ол осы гауһар тастармен айырыламыз ғой бәрібір. Бұларды қызығып қалу, тамсанып қалу, шүкіршілік айту бәлкі де қуану. Қандай керемет деп айту. Бірақ оған қарамастан ол гауһар тас тағы да кетеді. Үшінші нұсқа бар. Бұл гауһар тасты бәрібір бізден алып қоятын болса, бұл бриллиантты бәрібір біз жоғалтатын болсақ, онда бұл бриллиантты қолданып қалу. Егер біз қолданатын болсақ, иә, кету мүмкін. Әшін ел қатарлы гауһар тас болмайды. Бір сақинаға, бір жиһазға, бір бұйымға, бір аксессуарға егер айналдыра алатын болсақ, онда бұл гауһар тас әшін гауһар тас болмайды. Бұл бір қолданған, кәдеге жараған, бәлкі де сұлу бір шедевр гауһар тас болады. Сондықтан да өте маңызды нәрсе, бұл гауһар тастардың азы көбіне қарамастан, оған біз енді қалай қараймыз деген, қалай біз бұны қолданамыз деген сұраққа жауап беру. Білесіз, 25 жас, 30 жас бұл өте критикалық жас, бұл жерде айтқанда жаңа македонскийлер осы жылы өмір сүріп қайтыс болып кеткен, осыншама жылда Шоқан Уәлиханов өз жұмысын қолданып қайтыс болып кеткен, Эйнштейн өз жасын осы жастың арасында Эйнштейн өзінің теорияларын айтқан. Сондықтан да мына нәрсені түсінгім келеді, мына нәрсені жеткізгім келеді. Уақыт бұл салыстырмалы түрде. Біреуді күтетін болса, ол тым өтпейтін, тым іш пыстыратын, бәлкі де бір пайдасы жоқ нәрсе. Бірақ егер сүйіктісіңмен айналысатын болсаң, саған қызықтыратын нәрсемен айналысатын болсаң, сол сияқты ағып кететін нәрсе. Мағынасы нәрсемен айналысатын болсаң, ұйықтап қалатын болсаң, саған білінбей ағып кететін бір дүние. Сондықтан да уақыт дейміз, уақыттың қадірін түсінгіміз келеді дейді. Бірақ осы уақытқа байланысты біз бір миымызға түсінікті шаблондар мен ойлаймын керек деп. Енді біз қадір түсінуге байланысты айтамыз. Біз мысалы үшін бұны енді қарым-қатынасымызды өзіміздің соған орысша айтады ғой, отношениямызды өзгертуіміз керек. Мысалы үшін егер де біз бір адамға көзқарасымыз нашар болатын болса, оған біздің сәлеміміз де сондай болады. Көмектеспеуіміз де мүмкін, байқамауымыз да мүмкін. Егер ол адам бізге маңызды адам болатын болса, біз оған звондап тұруымыз мүмкін, біз оған хабарласуымыз мүмкін, оны көрсек шығарып салуымыз мүмкін, жол беруіміз мүмкін. Сондықтан да қарым-қатынас отношение өте маңызды. Бізде енді осыған байланысты үш реакция бар. Біріншісі елемеу, маңыз аудармау. Екіншісі тамсану. Үшіншісі сол уақыттан жауһар жасау, шедевр жасау. Мысалы үшін былай қолдансақ болады. Біз өмірімізді апталап, айлап, күндеп емес, бір квадрат алайық. Мысалы үшін аптамен алайық. Аптаны біз үш түске бояусақ болады. Біреуі қызыл түс. Бұл біздің елемеген кезіміз. Уақытқа, Құдайдың берген мүмкіндіктеріне қарамаған, назар аудармаған кезіміз болса болады қызыл. Екінші нұсқа бұл көк түс. Біз ол кезде де қатты жасалмауымыз мүмкін, бірақ біз тамсанамыз. Біз қараймыз, назар аударамыз. Бірақ көп нәрсе қолымыздан келмеуі мүмкін. Бірақ егер де қолымыздан келетін болса, онда ол аптаны жасылға бояуымыз керек. Сол кезде біз көзімізбен көріп тұрамыз. Қай аптамыз бізге елінген жоқ, қай апта біз тамсандық, қай аптаны біз қолдандық. Енді бұл үшеуін толтырғандағы не маңызды? Біреу жақсы, жаман деген мағынаны бермейді. Қызылың көп болса, сен жамансың, жасылың көп болса, сен жақсысың деген мағынаны да бермейді. Бұл тек қана сенің өміріндегі басқаша анализ. Саған анау кейде біз больницаға барған кезде бізде флюорографияға түсеміз ғой, анализ тапсырамыз. Бұл бір анализдің результат сияқты. Бұған осыған қарап сен ойланасың. Бізде ана бақытты бол деп айтады, бірақ бақытты бол деген инструментін бермеген сияқты. Уақыттың маңызды туралы көп айтылады. Мешітке барсаң уағыз айтылады, осыған байланысты ата-анамыз да айтады, мектептегі мұғалімдер де айтады, бірақ уақыттың қадірін қалай түсіну керек екенін инструменті берілмегеннен кейін өкінішке орай уақыттың қадірін, оның маңыздылығын түсініп жүргеніміз шамалы. Қазір нақты астында біз сізге сіздің өміріңіздің күнтізбесін береміз. Енді бұл күнтізбе сіздің туылған күніңізден басталады. Мысалы үшін мен 33-темін. Мен алатын болсам, онда мен туылған күннен бастап 18-ші тамыз 1986 жылы туылған болсам, сол күннен бастап 30 жыл өмір сүрген болсам, мен сол өтіп кеткен жылының бәрін қараға бояймын. Бұл не деген сөз? Ол өтіп кеткен нәрсе. Ендігі маңызды нәрсе, осы күннен бастап мен аптамды қалай қолданамын. Аптамда қалай жақсы нәрсе, қалай қолданатын нәрсе, немесе байқалмай еленбей кеткен нәрселер қайсы көп болды. Егер сіз осыны кемі бір ай, немесе біз енді көбінесе 3 айға жоспарлаймыз, 3 ай бойы жоспарлайтын болсаңыз, 3 айдан кейін қарасаңыз, өзі көрініп түсінікті болады.
сізге аптаңыздың қалай жүріп жатқаны, қаншалықты өмірдің мүмкіндіктерін қолданып жатқаныңызды өзіңіз көресіз. Бұл жаттығу сіздің өміріңізде көп уақыт алмайды. Өзі аптаның соңында 5-ақ минут уақытыңыз алады. Жексенбі күні кешке қарай үйге келгеннен кейін бір 5 минут уақытыңыз алатын болсаңыз, сізге бойыңыз ойланасыз. Бұл апта қаншалықты сізге бұл аптаны қаншалықты сіз қадірлей алдыңыз, бұл апта қаншалықты қолдана алдыңыз. Жақсы қолданған болсаңыз, жаңа айтқанымдай, жасылға бөйесіз, жай тамсанып, қызыққан болсаңыз, онда көпке бөйесіз. Егер дым жасамаған, тек қана елемей, қалай өтіп кеткенін байқамай қалсаңыз, онда оны қызылға бөйесіз. Өзі күнде аптасына 5-ақ минут алатын жаттығу сіздің өміріңізді негізі түбегейлі өзгертуге өте үлкен қадам жасайды. Сондықтан да негізінде бұл сатылатын календарь, бірақ біз сіздерге тегін беріп қойдық. Төменде мен Telegram каналыма сілтемесін қойдым. Сол каналға өтсеңіз, сізде тегін осы календардың шаблоны тұрады. Бар болғаны соны шығарып алу керек те, күнделікті өміріңізде қолдану. Енді елдің бәрі уақытының қадірі, бақыт тілеп жатыр, жақсылық тілеп жатыр. Енді Құдай бұйырса, солардың бәрі қабыл болсын. 2020 жылы сіздің өміріңіздің байырақ, қызығырақ, табыстырақ, өзінің бір кереметі мен ғажайыптары көбірек болу үшін бар күшін салып жүрген Қуаныш Шоңбай сіздерге Құдай бұйырса 2020 жылы осындай пайдалы, қызықты өміріңізге қолданылатын көптеген контенттермен бірге боламыз деген үміттемін. Сондықтан да төмендегі колокольчик пен подписканы басып қойсаңыз, сіз көптеген пайдалы контентті ең бірінші алатын боласыз. Одан кейін, егер біз сіздерге жақсылық тілеп жатырмыз, бізге де жақсылық тілейтін болсаңыздар, төменде комментарияда сіздерді ол тілектеріңізді оқуға дайынбыз. Келесі жылы тек қана байлық пен бақыт емес, денсаулық, қарым-қатынас, ішімізде шаттық, қасымыздағы туысқандарымыздың денсаулығын жақсы болуы, бірге дамуы, өсуі, кәсіпкер болсаңыз, сіздің бизнесіңіздің өскені, егер қызметкер болсаңыз, жұмысыңыздағы профессионалды деңгейіңіздің жоғарылануы, ата-ана болсаңыз, бала-шағаңыздың тәрбие дамыту бойынша басқа деңгейге өткеніңіз, жалпы адам болсаңыз, өміріңіздің қызығырақ олырақ шүкіршілік пен бақытқа көбірек болу үшін 2020 жыл ең мықты, ең пайдалы, ең қызық жыл болуына тілектеспін. 2020 жыл бізге тек қана жақсылық тілесін.